Бәріне сәлем. Осы шеберлік сабақта біздер осындай керемет жүзік істейтін боламыз. Бұл жүзікті мен меруерт жүзік деп атадым. Себебі ортасындағы тұрған моншақ біздің осы меруертке ұқсайды. Меруерт немесе інжу. Бізге керек құралдар ол моншақ. Моншақтың сыртқы жағындағы домалақ ені, яғни диаметрі 1 сантиметр менде. Ал егер тесігінің диаметрі болса, онда 1,5 миллиметр болып табылады. Ішкі ені әртүрлі болуы мүмкін, бізге қазір сыртқы ені маңызды болып тұр. Сыртқы ені менде 1 сантиметр. Және де мен осындай бисер қолданамын. Қазақ тілінде маржандар деп аталады. Бисер менде қытайлық бисер. Бисердің ішкі диаметрі менде 1 миллиметр. Бізге керек леска және де екі ине керек. Лескамыздың қалындығы менде 2 миллиметр болып табылады. Бізге осындай лесканың 50 сантиметрі керек. Және де қайшы керек. Тұтатқыш керек. Енді ісімізге кірісейік. Лескамызға 9 дана бисерді енгізіп алуымыз керек. Мінекей 9 дана бисер менде бар. Енді оны төмен түсіреміз, және де біздің моншағымызды енгіземіз. Енді осы моншақ арқылы екі жақта өтеміз, яғни оң жақтағы лескамызға алсақ, сол жақтағы лескамызбен өтеміз. Инеміздің ұштарын бірдей қылып, моншақты төмен түсіреміз. Сонда біздің моншақ лескамыздың ортасында болу керек. Мінекей. Бисерлеріміз моншақты жартылай қоршап тұру керек. Енді оң жақада сол жақтағы лескамызға біз 4 дана бисерден алуымыз керек. Мінекей 4 дана бисер алдық екі жақада. Енді оларды төмен түсіріп, бір бисер аламыз. Және осы бисер арқылы екі жақта өтеміз. Яғни, оң жаққа біздер бисерді енгізіп алдық, сол жақтағы лескамызбен өтеміз осы бисер арқылы. Және де тартқан кезде, сонда мінекей моншағымыздың екінші жағынан да біз осылай шеңбер құрдық. Енді қарасақ, моншақтың тесігі жағында бізде бос орындар тұр екі жақтан да. Сол жерді жабу үшін біздер оң жақ бетті 4 бисеріміз арқылы өткіземіз лескамызды. Енді 1 бисер аламыз. Сосын келесі 4 бисеріміз арқылы өткіземіз. Және де ортаң жағында 5-ші бисер арқылы да өтеміз. Сонда 5 бисер арқылы өттік.
Тура осылай енді сол жақта лескамен де солай істейміз. Сол жақта лескімізді 4 бисер арқылы өткіземіз. Одан кейін 1 бисер енгізіп аламыз лескамызға. Және де келесі 4 бисеріміз және біздің лескамыз шығып тұрған 5-ші бисер арқылы да өтеміз. Мінекі моншағымыз домалақта бисермен өтіп шықтық. Бұл бізде үстіңгі жақ енді бізге осындай жүзігімізді кигізетінді істеу керек. Мен дәл ортасында қарама-қарсы өткізуіміз керек. Ол үшін біздер оң жаққа да сол жаққа да 3 дана бисерден енгізіп алуымыз керек. Үш дана бисер енгізіп алғаннан кейін төмен түсіреміз оларды. Және де оң жақтағы лескамызға 2 бисер енгізіп, сол 2 бисер арқылы сол жақтағы лескамызбен өтеміз. Сонда 2 бисер арқылы 2 жақта өтеміз. Сонда бізде домалақ пайда болуы керек. Тағы да 2 жағына да 3 бисерден аламыз. Олар төмен түсіріп, он жаққа 2 бисер алып, сол жақтағы лескамыз арқылы өтеміз. 2 бисерден. Сонда бізде 2-ші домалақ пайда болды. Солай біз саусағымыздың шеңбері пайда болмайынша, істеуіміз керек. Ол үшін біз саусағымыздың шеңберін өлшіп алуымыз керек. Тағы да 2 жаққа 3-тен аламыз бисер, және де 2 бисер арқылы 2 жақта өткіземіз. Егер қаласаңыздар, сол жаққа 3 бисер, оң жаққа 5 бисер бірден енгізіп алсаңыздар болады. Сонда оң жақтағы 3 бисерді төмен түсіріп, қалған 2 бисер арқылы сол жақтағы лескамызбен өткізсек болады. Егер оң жақтағы лескамызға 5 бисер енгізіп алып істейтін болсақ, онда ісіміз тез болады. Сол жағымызға 3 бисер аламыз. Он жағымызға 5 бисер. Оның үшеуін төмен түсіреміз де, 2 бисеріміз арқылы сол жақтағы лескамен өтеміз.
Енді саусағымыздың шеңберін өлшуіміз керек. Болдау деген жағдайда. Мінеке тартып қарайтын болсақ, менің өлшемім шыққан сияқты. Санап көрсеңіздер болады, менде 6 шықты. Енді мен соңғы шеңберді жасаймын. Соңғы домалағым жасаймын, ол үшін мен 10 жақтағы лескіма, және сол жақтағы лескіма 3-5-серден аламын. 2 жақада 3 дана бесерден алдым. Енді осы жерде төмен түсіріп, біздің осы бесерімізге қарама-қарсы моншақтың екінші бетіндегі бесер арқылы өтуім керек. Он жақта лескім арқылы сол жаққа таман өтемін. Бір бесер арқылы. Және де сол жақтағы лескім арқылы осы бесер арқылы он жаққа қарай өтемін. Мінеке осылай біздің жүзігіміз дайын болды. Мінеке жақынырақ көрсетейін. Лескаларымыз бізде бесердің екі жағынан шығып тұр ортаған бесер. Сол себепті он жақтағы лескамызды сол жаққа қарай өткіземіз. Сонда біздің екі жақтағы лескамыз бір жаққа шығып тұр. Осы жерде енді біздер түйін жасаймыз. Сіздерге қалай ыңғайлы солай жасасаңыздар болады түйін. Мен шамамен былай жасаймын. Және де түйініміз шешіліп кетпес үшін жақсылап тартуымыз керек. Мен әрдайым түйінді 3 рет жасаймын. Түйін жасап біттім, енді керек емес лескамызды қайшымен қырқып тастаймыз. Және де тұтатқыштың көмегімен лескамыздың қалғанын күйдіріп тастаймыз. Мінеке мен күйдірдім. Енді біздің лескіміз көрінбес үшін оны астыға таман жылжытсақ болады. Ал егер астыға таман жылжымайтын болса, онда сіздер бесерлеріңіздің түсімен тырнаққа жағатын лакпен бойып тастасаңыздар болады. Мінекей, біздің меруерт жүзігіміз дайын болды. Міне көріп отырғандарыңыздай, өте әдемі және де тез тоқылады. Әр түрлі түспен істесеңіздер болады. Және де әр түрлі бесердің де размері болады.
қарайтын болсақ, менде әртүрлі размерлі бисерлер, соған байланысты біздің жүзігімізде. Ашық түсті бисер болатын болса, онда ол үлкен болып көрінеді. Ал егер қара түсті бисер болатын болса, онда ол кішкентей болып көрінеді. Келесі видеода мен осындай сырға қалай істеуге болатынын көрсетемін. Былайынан жиналады, бұл бізде сырғаның техникасы макраме деп аталады. Бұны қалай істеуге болатынын келесі видеода көрсетемін, сол себепті сол видеоларды көруіңіз үшін осы каналға жазылсаңыздар болады. Қызықты әрі пайдалы болса, саусағыңызды жоғары қойсаңыз болады.